Керенау, кербез күй. Сиқырлы сазды тыңдағанда, арқыраған өзеннің арыны басылып сырғайтындай, шарбы бұл тауға мініп мүлгейтіндей, көктегі күн ясына асықпай бататындай әсер қалдырады. Көңіл ерімдерін түгелдей аралап, ұшық ері жоқ көк жиекті елестететін шексіз аспанның ғарыш кеңістігіне самғатқандай сұңғыла күй. Сағыныш ұялаған жүрек болса, сағымына орап, сағараның сардаласын шарлатады. Қанатын кеңістікке еркін жайып, тамырын түпсіз тереңдікке сүңгіткен осынау күй, 19-шы ғасырдағы қазақ қоғамының суретін күймен бейнелеген қазанғаптың күйі. Талай дәуірдің дүрбелеңін бастан кешірген осынау аралдың құланды түбегі, ежелден құт қонған киелі мекен. Күн күйеумен қолыстасқан қалыңдық көл, сағым оранған шағыр құм, ел тыныштығының қарауылындай қалқиған төбелері бар ақ бауыр жазығында дәулескер іші Қазанғап Тілепберген ұлы дүниеге келген. Әкесі Тілепбергеннің жасы егделене бастаған шағында көрген жалғыз ұлы болғасын, бойы өсіп, бұғанасы қатып үлгермей-ақ Қазанғаптың маңдайына қойшылық өмір бұйырады. Қой соңында өткізген 10 жылда ол домбыраны жан серік етіп, көкірегіне күй теңізінің тамшысын жинай береді. Домбырасын бір елі жанынан тастамаған Қазанғап, есейе келе, өзінің осы өмірге келгендегі мұратын түйсінгендей, күй жолына түсу үшін атанасының батасын алады. Ол Доңыстау Аққолқада Төреш, Бесқалада Орынбай, Құрманияз сияқты әйгілі домбырашылармен кездеседі. Арал алабын, Үстірт, Маңғыстау аймағын, Ақтөбе, Ырғыз, Қостанай, Троицк, Орынбор төңірегін шарлап, ел ішіндегі күй сарындарын көкірегіне армансыз сіңіреді. Ол дыбыстың тазалығына, сол қолдың жүргектігі мен оң қолдың қағысына үлкен мән беріп отырған. Мұның бәрі Қазанғап бойындағы тегеуірінді дарынның жарқырай көрінуіне, шабыт тұғырының биіктеуіне себепші болады. Өнер өрші шайған сайын, адам баласын сиқырлы бір құдірет күшімен өз шынжарына байлай беретін секілді. Қазанғаптың аты алыс жақын аймаққа тарап, серіліктің дәмін ала бастаған шағында, ол Қарақалпақ еліне сапар шегеді. Жаратқанның сүйікті ұлына тағдырында таңдап беретіні бар емес пе? Осы сапар Қазанғаптың өнеріне де, өміріне де айтулы жаңалыққа келген сапар болды.
ерке өскен аруға көңіл ауған күйші, неше алуан сезім толқындарын, бұлаңдаған жас сұлудың қылығын, солқылыққа құмартқан өз жүрегінің ынтызарлығын күй ырғағына сыйғызған. Енді қолы жете алмай кетті Қазанғап. Сөз байласып, ең аяғында қосыла алмай, өзі кейін іздеп барған кезінде, осы Балжанның үйлену тойының үстінен шыққан кезінде Балжанның айтатыны бар ғой. Не, қыздың өмірі осы қызғалдақ сияқты бір келте емес пе? Сондықтан айып өзіңізден уақытында келе алмадыңыз. Енді бірақ осы айыбыңызға маған жылда келіп бір-бірге арнап беріңіз. Осы тойымды өзіңіз басқарыңыз деп қолға салады. Міне, сонда Қазанғап жылда бір келіп, бір күй арнап тұратын көрінеді. Міне, қарасаңыз, 15 жасар Балжан қыз, 17 жасар Балжан қыз, 18 жасар Балжан қыз, айналайын ақ Балжан, Балжанның тор жорға атпен келе жатқандағы күйі, Балжан қатын деп тартатын күйлері, мысалға қайтатын уақыт болды, рұқсат берші Балжан қыз деп, міне, қарап отырсаңыздар, бұл бір үлкен бір цикл жатқан. Что свойственно его образом? Даже его сама его жизнь. Оның болмысына не тән? Тірлігінде дүние жимаған күйші, өмірдің құндылығын тек руханияттан ғана іздеген. Оның ғұмыры аңызға толды. Ол Балжан аруға қосыла алмады. Алайда жыл сайын келіп, сүйікті Балжанына бір күй тарту етіп кететін болған. Осы арада мәңгі өлмес күй қалдырды. Бұл бізге сонау орта ғасырлардағы Европада серлік құрыптың дәурендеп тұрған кезінде өмір сүрген ғажайып аруларды елестетеді. Ол кезде батырлар сүйіктілеріне ән жырларын, ерліктері мен жеңістерін арнаған. Ал сол серлік салтты Европаға көшпенділер әкелген. Олар әр дәуірде өздерінің мәдениеті арқылы Европаның мәдениетіне ықпал етіп отырған. Қазанғап Балжанды өмір бойы күй арқауы шабыт тұғыр етіп өткен. Қазанғап шығарған күйлердің ішінде Балжанға арналған күйлер циклы қазақ күй өнерінің ең биік шоғырына жатады. Сау сақтарына жүрек қолын шертер перне бастырған махаббат.
мәң көлмес өнер туынсын айналған махаббат. Айда елімді махаббатпен әлделеген сырлы күй. Батыс өңірінде үлкен күйшілік дәстүр қалыптасқан ғой. Солардың ішінде қарасаңыз Құрманғазы дейміз, Дәулеткерей дейміз, Дина дейміз, Мәмен дейміз, Ешжан дейміз. Осылардың күйлерін тыңдап қарасаңыз, әр қайсысы өзіндік өрнек, өзінің қолтаңбасы бар. Яғни, бұлардың әр қайсысы да өзіндік мектеп қалыптастырған. Сол ұлы мектептердің ішінде оқшау тұратын Қазанғап мектебі. Дәулеткерей, Қазанғап, Мұхит. Әр қайсысы бір-біріне ұқсамайтын тұлғалар. Олар мінездерімен, талант болмысымен ерекшеленеді. Бірақ жасампаздыққа, кемелділікке ұмтылумен ұқсас. Бұны Дина Нұрпейісованың бұл-бұл күйінен де байқауға болады. Араб ғалымы Әл-Араби «Жаратқан Алла менің пешенеме қол жетпес биіктікті жазған, мен сол биіктікке ұмтылумен өмір сүрем» деген екен. Сол айтқандай, Қазанғап күйлері ұшы қиырсыз биік мұратқа ұмтылыстан туған дүниелер. Бұл асқақ музыка. Ол Құрманғазының жаугершілік кезеңі мен жеңіс шаттығын сипаттайтын батырлық рухтағы күйлерінен мүлде бөлек. Мұнда кішкентай күйіндегідей шәйіттерді жоқтау жоқ. Бұл тұнып тұрған лирика. Жүрек түкпірінде өзінің қол жетпес биігіне ұмтылған адамның ішкі жан дүниесі осы күйлердің саз иіріміне айналған. Бірде Қазанғап сауда керуеніне ілесіп сапарға аттанады. Жол жөнекей күйшілікпен аты шыққан қарағамыстағы Үсен төренің үйіне түседі. Үйде тек төренің кенже қызы бар екен. Сәлден соң ордасына кірген Үсен төре домбырасын тартып отырған бейтаныс адамға «Домбырамды менің рұқсатымсыз алып тартуға батылы жеткен неткен жансың. Алған екенсің, менің көңілімнен шығатындай күй тартпасаң, осы жерде айып төлейсің» дейді. Сонда Қазанғап көкейінде қордаланған мұң шерін көкілдетіп қоя береді. Көптен бері құлақ құрышын қандырар мұндай ғажап күй естімеген үсендері риза болып, күйшіге төрден орын береді.
осы әсіресе Қазанғаптың көкіл күйін тыңдаған кезінде Үсен Төренің өзі еріксіз орнынан тұрып кетіп, ай, көкілдеттің ғой мына күй, неткен мұқтажды жан едің, неткен зарлы күй, деп, сен со Қазанғап боларсың деп айтудың өзі тегін емес қой. То время, когда уже Құрманғазы создал. Құрманғазы күйдің бас буын, орта буын, бірінші саға, екінші саға сияқты төрт бөлімнен тұратын күрделі құрылымдық формасын ойлап тапты. Құрманғазыға дейін күйде бұндай ырғақ болған емес. Ол 18-ші жылы туған, ал Қазанғап 54-ші жылы дүниеге келген. Қазанғап Құрманғазының үрдісін жалғастыру керек еді ғой. Оның күйлеріндегі екпінділігі мен құрылымын дамыту керек еді. Бірақ Қазанғапта екінші саға мүлде жоқ. Құдды бір Құрманғазының шығармашылығын мүлде білмейтін адам секілді. Бірақ олай емес, ол бәрін білген. Алайда оның күйлері тек орта буын, бірінші сағада ғана айналады. Мұның себебі кез келген сезімге мұң болсын, сұлулыққа сүйсіну болсын, әлде бір өткенді еске алу болсын, терең бойлау үшін орта буында бір әуенді қайталай беру керек. Және сол арқылы ол тыңдаушысының санасын түпсіз тұңғиыққа тарта жөнеледі. Адам бұл музыканы тыңдаған кезде тылсым бір күйге ұшырап, қанша уақыт өткенін де аңғармайды. 2 минуттық күйді тыңдап, 2 минут өтті деп ойламайды. Аз ғана уақыт аралығында ғажап бір әлемнің ішінде керемет ойға шомады. Қазанғап күйлерінде әр дыбыстың үніне аса мән берілген. Мұнда екпіндіктен дүбірлі даңғаза дыбыстар жоқ. Бұл шексіз уақыттың өрмегінде өріліп, тереңіне тарта беретін күйдің ғажап құдіреті. Қазанғап өмір сүрген кезең қазақтың басына талай қара бұлт үйірілген аласапыран заман еді. 1916 жылы қара жұмысқа адам алу туралы патша үкіметінің жарлығы шықты. Қарсылық білдірген Бұхараға жазалау отряды қырғидай тиеді. Қарулы әскерге қарсылық көрсетер қауқары жоқ жұрт Қарағым жаққа қарай ойысқанда Қазанғаптың көшуге көлігі жоқ боп жұртта қалып қойды. Осы бір зобалаңнан зардап шеккен халықтың ыза шері, қайғы мұңы, күйшінің домбырасынан қасіреттің азалы үнін шығарады. Thank you.
Қазанғаптың күйшілік даңқының артуына Үсен Төремен жолығуы көп ықпал еткен. 90-ға келген жасында Үсен Төре көзі тірісінде өзіне үлкен ас береді. Дүйім ел жиналған осы аста Үсен Төре бұл дүние ешкімге тұрақ болмаған. Бақ пен дәулетте мәңгі емес. Өткінші жалғанның тәттілігі де таусылмас. Бірақ өнер мәңгілік. Сондықтан соңғы тынысымды да күймен жеткізсем деп едім деп домбырасын қолға алды. Күй ортасына келгенде қарт саусақтары тайып кетеді. Сонда Қазанғап домбырасын қолына алып 90-дағы Үсен Төренің айтпақ ойын айнытпай жалғап әкетеді. Сонда күйші фәнидің жалған екенін, өмірдің арман екенін, адамның қонақ екенін, ғұмырдың шолақ екенін күй тілінде сөйлетеді. Қай заман, қай дәуір болмасын, композиторлар, ақындар, жазушылар, тіпті қарапайым адамдар барлығы өмірдің айнымас тереңдігін тануға құлшынады. Бірақ оның тұңғиығына, болмаса заңғар шыңына бәрібірде жете бермейді. Сондықтан бұл күйлер уақытқа байланбайды, шектелмейді. Олар әрқашан бізбен бірге. Ал біз осы музыкаға лайықпыз ба? Егер біздің жүрегімізде өмірдің тылсым құбылыстарын тануға, құпиясын үңілуге құлшыныс болса, бұл күйлер біздің жадымызда мәңгілік қалады. Если будет эти күй будут с нами. Ішек тілін суырып мұңын шаққан домбыраның үні, біресе көңілді көк көрлетіп, асқарынан тұмандайдаса, біресе дауылдатып, жауындатып, нөсерлетіп безілдейді. Алай дүлей сезімдер тоғыз перненің үстінде алапат арпалысқа түсіп, айқасқандай әсер қалдырады. Қазанғап күйлерінде адам тағдырының шиыр-шиыр соқпағы, өмірдің кереғар тұстары мен тылсым құбылыстары, махаббат пен қимастық, сағыныш пен сыйластық, жасампаздық пен мәңгілік құндылық бәрі-бәрі сайрап жатыр.